Енді мынау дұрыс айту, дұрыс жазу бойынша видео материалдар жариялап жүргенімді білесіздер. Яғни мынау аймақтық сөздер, фонетикалық дублеттер, әдеби норма және тағы басқалары бойынша қызу талқыға түсіп жатқандар бар. Енді мынау кейінгі кезде көп сұрақтар қойылады. Солардың біреуі мынау қызым үйленді деуге бола ма деген. Қазақ қызым үйленді демейді, қазақ ұлым үйленді дейді. Енді үйлену деген сөз жалпы ер адамға байланысты ғой. Ер адам үйлі болады, яғни үйлену тойы деген кезде қазақ мынау ол жақтағы той деп түсінеді. Ал қыз бала тұрмысқа шығады, яғни келін болады, келеді. Шатастырмау керек. Енді түрік, түркі сөздері бойынша сұрақтар қойып жатқандар бар. Ең алдымен көне түрік жазуының жұмбағын шешкен 1893 жылы Томсон еді. Одан бұрында әлем ғалымдары бұл жазуларды құпия сыр ашылмаған таңбалар деп атайтын. Руна деген сөзде содан шыққан, үнді Европа тілдерінен енген құпия дегенді білдіреді. Кейін біз Орхон Енисей жазбалары, Орхон Енисей жазулары деп атадық. Орхон жазуларына күлтегін тоныгөк білге қаған ескерткіштері кіреді. Осы жазуларда 8 дауысты фонема бар. Осы 8-іне 4 әріп, яғни А мен әге бір әріп, А мен әге бір әріп, О мен уға бір әріп, Ө мен өге бір әріп. Түрік дегенде, мысалы түрік, яғни бір Ө арқылы, одан кейін түрік, екі Ө арқылы, одан кейін түрік, Ө арқылы оқыған. Түрік, түрік деп екі түрлі оқығандары сол. Ө мен өге бір әріп болғаннан кейін. Қазақ тілінде түрік деп қалыптасты, Ө, Ө арқылы. Ал түркі деген сөз кеңес үкіметі тұсында Түркиядан ажырату мақсатында қолданысқа енгізілді. Яғни саяси бағытта. Қазіргі таңда түрік деген кезде тек Түркиядағы түрік бауырларымыз деп ұғатындары сол. Біздің түбіміз түркі емес, түрік. Одан кейін тағы бір видео материалым жарияланды, мынау фамилия бойынша, яғни әйел адамның күйеуінің фамилиясына өтуі бойынша. Екі бағытта талқылап жатады, мысалы салт дәстүрмен байланыстырып, одан кейін дінмен байланыстырып. Біріншіден салт дәстүрмен байланыстырудың қажеті жоқ. Неге? Өйткені фамилия деген ол жаңа құбылыс. Қазақта фамилия деген болмағанда ғой. Фамилиясында күйеуінің аталарын аттары аталады, оны қалай айтады дейді. Қиындатудың қажеті жоқ. Әйел адам атасының атын және тағы басқаларының аттарын атамайды ғой, фамилиясы бойынша да жолын табады. Ал екіншісі, дінмен де байланыстырудың қажеті жоқ, өйткені қазақта таныту мақсатында және ортақ болсын деген ниет қана. Әйтпесе әйел адамның әкесінің аты онсыз да қатар жүреді. әр нәрсемен байланыстырып қиындата берудің қажеті жоқ. Әйтпесе мынау кейін фамилия дегенді тіпті алып тастаймыз деп жатса, қолдайтындардың қатарындамыз. Енді кейінгі кезде жалпы қазақтағы негізгі ассалаумалейкум. Жақсы, шүкір, амандық. Қазақта енді кейінгі кезде десе де болады, бұрыннан бар мәселе, шешім таппай жатқан қазақша білмейтіндердің саны азаймай тұр. Енді отаршылдықтың ұлттық құндылықтарға, ұлттық мінезге және тағы басқаларына тигізген зардаптарын көп біле бермейді, тіпті білгісі келмейтіндер де бар. Енді айтарымыз қазақ болайықшы. Кешеде эфирге шыққам, ыңғайлы уақытта шығып тұрамыз. Амандық болсын.